Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен Жанерке. Бүгін менің YouTube каналымда ерекше видео болмақшы. Ол менің күнделікті бетіме жасайтын жеңіл макияжды сіздермен бөлісетін боламын. Видеома лайк басып, соңына дейін асықпай қараңыздар. Пікірлеріңіз болса, комментарий бөліміне қалдыруды ұмытпаңыздар. Ең бастысы менің YouTube парақшама тіркеліп қоюды ұмытпаңыз. Сіздермен қызықты видеолармен бөлісіп отырамын. Бүгін видеоблог кез келген макияжда бірінші база жағылады. Ең бірінші макияжды бастамас бұрын бетімізді тазалап, жуып аламыз, кейін кеп тұрып макияжымызды басатын боламыз. Ең бірінші база жағамыз. Спонжды сулап аламыз, сол кезде база жақсы жағылады, яғни тоналкада жақсы жағылады болады. Ал келесі тоналкаға көшеміз. Тоналка өзіңіздің цвет кожаңызға қарай жақсаңыздар дұрыс болады. Менде екі түрлі тоналка бар. Ол менде мереке және биби. Екеуінің айырмашылығы менде қазір көрсетемін. Менде мереке өте жақсы сапалы, ал коллаген биби, не знаю почему-то. Стойкасы жақсы, бірақ такой ощущение, что оны жақып болғаннан кейін оны ертерек жуып тастағың келіп тұрады, яғни асығып тұрасың. Тоналканы сатып алған кезде ең бірінші қолыңызға жақып көріңіз, сол кезде сіз байқайсыз, қай тоналка сізге больше жарасады. Мені көріп тұрғандарыңызда екі тоналканың түрі екі түрлі, біреуі сарғыштау, біреуі ақшылдау. Кей кезде мен бұны как контур ретінде де қолданамын, яғни ақшыл жағылатын көзімнің астына бибиді жағамын, потому что сәл ақшылдау, өте қатты ақшылдау, ал мерекелік сәл сарғыш болғаннан кейін оны өзімнің бетімнің шеттеріне жағамын, потому что бұл жерлерге прям қатты освещение керек емес. Сол себептен енді сіздермен бүгін екі түрлі тоналкамен жағатын боламыз. Бибиімізді сәл кішкене кисточкаға жағып аламыз. Қолымызға жағып аламыз, оны кисточкаға жағып аламыз. Ең бірінші көздің астына, өйткені көздің асты өте қарайып тұрады. Менің бетімнің ең қара түсті жерлеріне, менде ауыз қуысының айналасы өте түсі, қалай айтсам болады, қоңырлау, неге екені белгісіз. Сол себептен беттің ең бірінші осы жарқырап тұратын жерлеріне ақ түсті тоналкамызды жағып аламыз. Бұл енді жақсы, мен күшті бір супер жаңағындай макияж жасай алмаймын, но бірақ өзіме жасағаным өзіме ұнайды. Сол себептерден сіздермен бөлісіп отырған осындай жайтым бар. Так что сынап сынға алудың қажет жоқ. Мен макияж жасау қатты білмеймін. Хорошо? Ұрыспаймыз, ба? Болды, біздің тонымыз болды. Енді бұл өте қарапайым макияж. Бұл особо вечеринкаға баратын макияж емес. Ендігі мендегі проблема қас. Частичка менде надо. Және менде екі түрлі қалам. Бір жағы қара, бір жағы қоңыр. Қарапайым қасқа арналған қалам. Ең бірінші аяқ жағынан бастаймыз. Яғни ең бірінші аяқ жағын шығарып аламыз. Енді әркім әрқалай бояйды. Менде қасым өте сирек, көріп тұрғандарыңыздай. Мен қаламды аламын да, оған кисточкамен бұлай жағып аламын. Қаламның өзін жағу мүмкін емес. Енді қоңыр қаламды бұлай кішкене кисточкамызға жағып алып, алдыңғы бөліктерін, мынаның басы өте шүкір болып тұрады. Алдыңғы бөліктерін тек қана былай сызып шығамыз, жоғары қарай сызып шығамыз. Оны төрт бұрыштауға бояудың қажет жоқ. Қазір ондай мүлдем сәнде емес. Білдіртпей, тек қана өзіміздің қасымыз секілді осылай кішкене ғана қатты батастырмаймыз, тек қана көрінбейтіндей қылып ағартып шығамыз.
мінекей. Мен қасымды көп тере бермеймін, мән бермей қойыңыздар. Қазір оны спонжпен сүртетін боламыз. Жаңағы кисточканың өзінде тоналка бар. Кисточкаға тоналка жағудың қажет жоқ. И осылай спонжпен бір-екі басып жібереміз. Ол қазір 1-2 сағаттың ішінде сіңіп кетеді. Қатты көрініп тұр деп уайымдамай қойыңыздар. Вот, все. Қасымыз әдемі болды. Қалай әдемі болды ма қасымыз? Енді қоңырлау тенімізді алып, кисточкамызды батырамыз, үрлейміз, немесе деп ұрамыз. Сол кезде артық керек емес, бетімізге түсетін теңдерді түсіріп аламыз. Кисточканы бояғанда ұшынан ұстаймыз. Сол кезде ол өте әдемі болып жағылады. Егер де кисточканы басынан ұстап алып бояйтын болсаңыздар, қабағыңызға қойған сәтте ол сол жерге быттайып көрініп қалады. Сол себептен кисточканы ұшынан ұстап үйреніңіздер. Тік ұстаймыз, сол кезде ол жақсы қойылады. Теңге батырамыз, үрлейміз, кейін барып көздің ішіндегі сүйектері білінеді. Осы сүйектің үстіне батырып, былайынан осы әдіспен бояймыз. Мына кисточкамен ақшыл түсті жылтырағы бар теңмен түрі мына жерімізге жағып қоямыз. Вот. Алдыңғы мына жерден ортасына дейін. Именно осы жерлеріне аса мән береміз. Көзді үлкейтіп жылтыратып көрсететін жерлер осы жерлер. Кішкене бұл жерлерге көбірек жақсаңыздар болады. Кірпіктің түптеріне ғана жағамыз. Кисточканы алып, тоналкаға кішкене жағамыз. Кисточканы жақсылап тоналкамен пропитка жасап аламыз. Кейін барып, еріннің контурын сызып шығамыз. Қатты бояуға да бізге сәл ғана бояу керек, но өте дұрыс емес. Ал қыздар, бүгінгі видеомыз соңына дейін жетті. Видеоны ұнаса лайк басып, пікіріңіз болса комментарий бөліміне қалдыруды ұмытпаңыздар. Ең бастысы каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Жанерке, видеомды соңына дейін асықпай қарағандарыңызға рахмет.